Келер айда доллар бағамы қандай болады? Наурызда шетелдік валютаны талап алғандар енді қалай әрекет етеді? Отандық қаржыгерлер өз болжамымен бөлісті. Бұл туралы іскер Ньюс айдарынан білейік. Ғайза, қаржыгерлер не деп жатыр? Рахмет, Әнуарбек. Өткен аптада тенге біраз тұрақталғанын көрдік, бірақ келесі айда ұлттық валюта тағы құнсызданып, доллар қымбаттауы мүмкін. Тақырыпты сәлден соң жалғастырамын. Биыл маусым айының басында 1 доллар 448 теңгені құрайды. Елдегі нарық қатысушылары осындай болжам жасады. Қазақстанның қаржыгерлер қауымдастығы кезекті сауалнама жүргізіп, соның нәтижелерін жариялады. Сонымен қазір шетелдік валюта 442 теңгеге саудаланып жатыр. Бірақ бір жылдан кейін ұлттық валюта бағамы құнсызданып, 1 доллар үшін 484 теңге болады делінген хабарламада. Әлемдегі геосаяси шиеленістер нарықтардағы жағдай мен дамыған елдердің монетарлық саясаттарын қатаңдатуы ұлттық валютаға қысым көрсетуі мүмкін. Сондықтан сарапшылар теңгеге қатысты теріс болжамды сақтап отыр. Зерттеуге қаржы нарығының кәсіби қатысушылары, банк, сақтандыру, брокерлік ұйымдардың талдау бөлімшелерінің қызметкерлерінің пікірі ескерілген. Сәуірде 3000-нан астам қазақстандық зейнетақы жинақтарын пайдалануға мүмкіндік алды. Шекті меже екесе өскеніне қарамастан, бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан 7,16 миллиард теңге шығарылған. Бұл туралы қордың баспасөз қызметі хабарлады. Жалпы 2021 жылдың 1 қаңтарынан бастап, осы күнге дейін тұрғын үй жағдайларын жақсарту үшін 1 миллионнан аса адам өтініші мақұлданды. Нәтижесінде қазақстандықтардың арнайы есепшоттарына 3 триллион теңге аударылған. Мақұлданған өтініштердің көбі Алматы, Нұрсұлтан, Маңғыстау тұрғындарынан түскен. Естеріңізге салайық, енді 20 жастағы азаматтар үшін зейнетақы жинақтарының шекті межесі 3,1 миллион теңгені құрайды. 30 жаста 4 миллион теңгеден асады, 40 жастағылар үшін зейнетақы жинақтарының шекті межесі 6 миллион теңгеге жуықтайды. Қазақстан алтын қоры бойынша 16-шы орынға түсті. Алтын жөндегі дүниежүзілік кеңестің деректеріне сай, биыл 1 мамырдағы жағдай бойынша бағалы металл көлемі 368 тонна. Сәуірде 380 тонна, қаңтарда 407 тонна болған. Алтынның азайғанын осыдан ақ аңғарылады. Қазақстан алтын қоры бойынша тізімде Португалия мен Өзбекстанның арасында тұр. Оларда 382 және 337 тонна бағалы металл бар. Ресейде алтын қоры көлемі шамамен 2,3 тонна, ал Қытайда 1,9 мың тонна. Ең көп алтын қоры Ақышта 8 мың тонна. Ал қымбат металл құнына келсек, ұлттық банк 1 грамм алтынды 26 мың теңгеге бағалап отыр. Әлемдегі қымбатшылық жайлап барады. Сәуірде Қытайдағы тұтынушылық инфляция деңгейі 2%-ке өскен. Бұл соңғы жарты жылдағы ең үлкен көрсеткіш, дейді теңгеномика сарапшылары. Өткен айда елде енгізілген қатаң локдаунға байланысты азық-түлік қатты қымбаттаған. Мысалы, Қытай ұлттық статистика бюросының мәліметінше, жаңа піскен көкөністердің құны сәуірде 24%-ке көтерілген. Сондай-ақ жанармай 28%-ке қымбаттады. Тұтынушылық бағалар индексіне кіретін тауарлардың ішінде ең жылдам өскен жанармай құны. Осылайша ковидпен күрес және Украинадағы соғыс Қытай инфляциясында біршама үдетті. Алайда ол болжанған 3%-тің төңірегінде сақталып тұр. Ал Ақышта керісінше, өткен айда инфляция баяулап 8,3%-ті көрсетті. Штаттардағы тауарлар бір айда тек 0,3%-ке қымбаттапты, бірақ сарапшылар өсім бұдан да төмен болады деп күткен. Біздікімен салыстыруға келмейді әрине, бірақ Ақышта да тұрғын үй, азық-түлік, тарифтер мен әуе билеттері қымбаттаған. Мысалы, азық-түлік индексі 0,9%-ке өсті. Теңгеномиканың пайымдауынша, Ақыштың тұтынушылық инфляциясы туралы қазіргі мәліметтер нарық пен федералдық резервтік жүйе үшін оң белгі. Бұл инфляцияны тежеу шараларының нәтижесі бар екенін көрсетеді. Мендегі ақпарат легі осымен аяқталды. Аман сау болыңыздар.